в ринге он дебютировал в 2011 году. Durch Knockout. Sein Trainer, Rafael Martin. Провел. Geboren ist in Georgien, er lebt in Barcelona, Spanien, der Challenger. Гурам, Гага, 8 поединков. Нацулишвили. Из них 6. Der Champion boxt in schwarzen Trunks mit weißen Streifen aus der blauen Ecke. Er да, очень интересное противостояние ожидается. 75,5 Kilogramm. Вот так мы видим 19 лет немецкому боксеру. Весовой категории до 76 килограммов выступает оба боксера. Также дебютировал в 2011 году. Сложно определить фаворита в этом поединке, тем не менее, глядя вот на атлетически сложенного немецкого мастера кожаной перчатки, видно, что свой послужной список он заработал на деле. Очень любят в Германии бокс. Об этом говорят многие вечера профессионального бокса, которые проводятся на территории этой страны. И если во всем мире доминирует, конечно же, Америка, то в Европе пальму первенства, конечно же, держит эта страна из Западной Германии, из Западной Европы. Первый раунд. Окунемся в 12-раундовый поединок, который наверняка закончится с весьма интересным сюжетом. Практически сразу же стал прощупывать своего соперника немецкий боксер. Немножко выше своего оппонента, боксер из Грузии. Ну, вряд ли это станет препятствием для немца. Да, присматриваются боксеры друг к другу. Не встречались они ранее на ринге. И оголтело рваться в атаку сейчас. Было бы не так уж и верной стратегией. Германия спортшысы ақ және қара түсі бар қысқа шалбарда. Өздеріңіз көріп отырғандай, өз кезегінде Гурам Нацулишвили ақ түсті қысқа шалбарда. Грузия мемлекетінің жалауы бар артында, яғни ажырату қиын емес. Мығым денелі неміс спортшы көріп отырсыздар. Винсент Вагенбутс 19 жасар, Гурам 23 жаста, 4 жас үлкен екен, бірақ бір қарағанда, яғни Германия спортшының соққысы ауыр екен көріп отырсыздар. 14 жекпе-жектің 10 ішінде қарсыластарын техникалық нокаутпен жеңген, сондықтан да қазірде жанкүйерлер одан тек қана әдемі жеңіс күтетін түсінікті. Тамашалмай соққылар. Қазір ең басы беті қайтып қалмаса болды грузия спортшысының. Байқасаңыздар, сәл сасқалақтап жүрген сияқты. Әрине алғашқы раунд, сондықтан түсінуге болады. Дегенмен германия спортшысының аяқ алысы жақсы.
Жан Килердің қазір қошеметі. Еш ентіккен жоқ, асықпай дейткені. Алда әлі 11 раунд бар толығымен. Қазір ақылы кеңесін береді. Бұлады бапкерлер шәкірттеріне жастығына қарамастан міне. Әзірге ұтылып көрген жоқ. Германияның Карл Сруе қаласында туып өскен Винсент Файгенбутс. Жастайынан бокспен шұғылданады. Соққы өте ауыр. Әсіресе оң қолмен жұмсайтын Файгенбутстың сондықтан да дәл осы талантты тауып осы промоутерлік компанияға, яғни Зауланд Эвент компаниясына алып келген оның бапкерлері. Калли Зауланд, яғни дәл осы промоутер компанияның басшысы оны бірден қатарға қосты. Нәтижесінде, яғни болашақ дәл осы 76 келіген салмақ дәрежесіндегі болашақ әлемдік жұлдызды тәрбиелеп шығаруға барын салуда. Ол үшін тек қана оның кездесулерін Германиядағы емес, енді басқа мемлекетте өткізу керек, сондай ақ мұхиттың ар жағында ақышқа барып өткізу керек, ондай дәрежеге жетем десе. Кейбір спортшылар өз елінен шықпайтын жақсы білеміз, мысалы Феликс Шторм. Өз елінде жұлдыз болғанымен ал шетелде ешкім оны танымайды. Бірең сараң естіген жанкүйерлер болады, бірақ яғни ақышқа барып бокс жасағаннан кейін бедел жинау қиын. Кім біледі спорттық карьерасы қалай өрбейтін, оны тек промоутерлік компаниялар шешеді. Қазір тамаша комбинация, алма кезек соққылар. Ең басты қазір Гурам Нацулишвилиге қызбалыққа салынбау керек. Ашық шайқасын оған еш қажеті жоқ. Болсында соққы сауыр неміс жігіті Грузия спортшысын сұлатып түсіру әбден мүмкін. Екінші раундтың өзінде біраз ауыр соққы жіберіп алды қазір Грузия спортшысы. Сондықтан да алдын қолымен көп жұмыс істеу керек қазір Гурамға. Өйткені джеппен дәл осындай соққысымен күтіп алып, яғни еркін қимылдауға сондай қатты жақындатпау керек. Ол түсінікті, өйткені қазір бірінші нөмірмен жұмыс жасап жүрген Винсент Файгенбутс, байқап отырсыздар, өзіне ыңғайлы қашықтықты таңдап алды. Сондай әрбір соққыға соққымен жауап беру керек, өйткені неміс спортшының әрбір соққысы қазір есепке алынып отыр. Ұпай санын арттыруда сәт сайын. Сондықтан да біртүрлі өзі рингке шыққандақ Гурам Нацулишвилидің көңіл күйі біртүрлі өз өзіне сенімді шыққандай болып көрінгенмен, бірақ көзінде отын біз байқаған жоқпыз. Нәтижесінде сол шыққан күйінде, сол күйінде, сол мәнерде бокстасуда. Яғни әрине әрбір спортшы оның үстіне қонақта қазір бокстасуда. Грузия спортшысы өз жанкүйерлерінің алдында үлкен қолдауға ие болып отырған Винсент Файгенбутсқа әрине жан жақты қолдау бар. Сондықтан да әзірге кездесу оның бапкері ойлаған тактика бойынша өтуде. Міне бірдеңемен мұрдыған ақ кеткен екен. Әрине бір екі соққы жіберіп алды өз кезегінде алаң иесі. Дегенмен әзірге оның командасы таңдалған тактика жүзеге асуда. Да, не успевает перебивать грузинский боксер своего оппонента. Вот вы смотрели, что даже не садится во время отдыха.
немецкий боксер, очень заряжен он на победу и очень хороший бокс показывает. Fighting boots. Нужно что-то предпринимать грузинскому спортсмену, иначе очень хлесткие, жесткие удары наносит хозяин ринга. Но сейчас очередной удар потряс грузинского боксера. Конечно же, как заметил мой коллега, такого таланта нельзя держать. Вот, великолепный удар в челюсть. Наверняка станет... Нет, не останавливает рефери поединок. Очень сильный удар пропускает грузинский боксер. Будет, конечно же, идти на добивание сейчас. Fighting boots. Посмотрите. Вот очередной... Ну все, на самом деле, пора заканчивать поединок. Поплыл грузинский боксер. Закончился очередной поединок вечера профессионального бокса. Поздравим немецкого молодого, талантливого мастера кожаной перчатки Винсента Файгенбуца. На самом деле оправдал он свое прозвище «Железный малыш». Показывает немецкий болельщиц. Да, такого парня нельзя оставлять в Германии, в самом деле. Посмотрите, вот такую хлесткую атаку продемонстрировал немецкий боксер. Конечно же, без шансов в этом поединке. Самое главное, чтобы Винсент Файгенбуц не остался в Германии, последовав опыту того же Феликса Штурма. Иначе о нем будут знать только в пределах Европы. Но это дело промоутерской компании, за которую выступает этот боксер. Судя по всему, наверняка это мама боксера. Не раз показывали ее во время поединка. Очень радуется она за Винсента Файгенбуца. Да, очень хороший боксер. Хороший, качественный бокс показал он сегодня. И... Meine Damen und Herren, hier kommt das offizielle Urteil. In Runde 3. Сейчас рефери вынесет очередной официальный минуте und 11 diesen Kampf ab. Damit Sieger durch TKO. Und weiterhin